Жыл басынан бері астаналық полицейлер 50 мыңнан астам әкімшілік құқық бұзушылық дерегін тіркеген. Көп жағдайда қоғамдық орындарда шылым шегіп, ішімдік ішкендер жауапқа тартылған. Қоғамдық жерден бөлек балалар алаңындағы жағдай ата-аналардың бас ауруына айналды. Толығырақ әріптесім Асқарбек Қазанғап баяндасын. Балалар алаңы бүгінде алаңдаушылық туғызып отыр. Өйткені бұл жер ойыннан бөлек ересектердің шылым шегіп, ішімдік ішетін мекеніне айналған. Кішіге үлгі болмайтын әрекеттің салдары емес, себебімен күресу үшін құзырлы органдар әр ауланы жіті тексеруге көшкен. Ерлан Ахметовтың әр таңы ауланың темекі тұқылы сыра қалбырын тазартудан басталады. Ескертуді елемеген ересектерін ерсі әдеті діңкелеткен. Территориялар бүділікке бүтшек сол бәрі шашып жатады ғой. Сонда күнде спорт парыз адамдарға айтасың мына жерде отырған. Бұл толқы жоқ қой, бәрі айтасың, бәрі шашып жатыр, әне баклашка бүділікке жатады. Ауладағы жағдайға ата-аналар да алаңдаулы. Ойын алаңын түтінге бөккендерге бірнеше рет айтып та көрген, бірақ әй деген әженің, қой деген қожаның сөзіне құлақ түргендер жоқ. Балаларға әрине жаман үлгі. Олар мынау не дейді, түтіннің өзі қанша балалардың денсаулығына зиян келтіреді. Көңіл толмайтын нәрсе. Ата-ана ретінде айтарым, осыған заң шықса деймін. Есік алдын өстіп ластайтын кісілерге жас балалар болсын, қыздар болсын, үлкен кісілер болсын айтарым, жаңағы қоқыстарын есік алдына емес, арнайы қораптарға салғандар дұрыс болады. Рұқсат етілмеген жерде шылым шегушілердің қарасы күрт көбейген. Ішкі істер департаментінің мәліметінше Астанада жыл басынан бері 12 мыңнан астам адамға хаттама толтырылған. Бұл былтырғымен салыстырғанда 15%-ға көп. Оған жергілікті полицейлермен рейдқа шыққанда өзіміздің де көзіміз жетті. Тапа-тал түсте бұл екі азамат ешкімнен тартынбай сырасын сіміріп шылымын шегіп отыр. Отырыстарының шырқы бұзылғанына шамырқанғанмен оларды бөлімшеге алып кетті. Қоғамдық орында темекі шегу болмайды, оны білесіз ба? Білемін бе? Заңды біле тұра тәртіпке бағынбаған қалалық саябақтағы бұл азаматқа да айыппұл салынды. Рейд барысында осындай бірнеше адам жауапкершілікке тартылды. Оған әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 441-ші бабына сәйкес әкімшілік жаза тағайындалады. Мысалы, 3 айлық есептік көрсеткіштен екінші рет, бір жылдың ішінде екінші рет қайталанған болса, онда 6 айлық есептік көрсеткіште оған айыппұл салынады. Заң бойынша балалар алаңында шылым шегіп, тұқылын қоқысқа лақтырмаған жағдайда ғана жауапкершілікке тартылады. Ал сонда балаларды түтіннен қорғау үшін қайтпек керек. Бұл әзірге сұрақ күйінде қалып отыр. Асқарбек Қазанғап, Наурыз Базаров, Ерзат Зайтхан, 24 кезет, Астана.